Akşa askerileri Kanada'nın şekralı şerde tağı bir belgisiz ışatın sanda atıp sürdü. Bu Kıtay aerostatından kiyin Brapta şindegi közü joyulgan 4-cü aparat. Tolıraq Washington'dağı menşekte tüşimiz Jalga Sadibekova tarqatadı. 8 burçta nısanda Amerikalı joyğuş uşaq Kanada almağında atıp sürgen. Pentagon'un haberlauınşa şar tarzda belgisiz kurulğa eldin işke aue kozğalısına edäur keder keltirdi. Ötkeni kaupta aerostat jerlikte jolaushalar uşaqtar paydalanatın 6 şaqırın biyikte uşkan. Saldaran AQŞ 24 saat içinde 2 ret aue kengistigin jabuğa mäjbur boldı. Kanada premier ministri de nısanın öz elinin aumağına kulağanın rastadı. Кеше белгисиз нысан Канаданын әуе кеңістігіне заңсыз енді. Бұл азаматтық ұшақтарға қауіп төндірді. Сондықтан мен оны атып түсіру туралы бұйрық бердім. Қазір арнайы топ нысанды тауып, талдау жүргізу үшін құлаған жерін іздестіріп жатыр. Бұл нысандардың қай елге тиесілі екені әзірге белгісіз. АҚШ пен Канада басшылары телефон арқылы сөйлесіп, оны бірлесіп тергеуге уағдаласты. Ең бастысы сарапшылар олар қандай мақсатта жіберілді және не себепті желіге артып кеткенін шұғыл анықтау керек дейді. Қазіргі мәлімет бойынша соңғы нысан алғашқы Қытай аэростатынан әлде қайда шағын болған. Күрделі басқару құрылғыларда орнатылмаса керек. Десе де әскери базалардың үстімен өткені анықталған. Сондықтан олда тыңшылық мақсатта пайдаланған болуы ықтимал деген болжам бар. Жалға Сәдібекұлы, АҚШ.